Әлемдік қауымдастық Қазақстанның атом жобасына қосылып, қолдау білдіруі тиіс. Еліміздің бастамасын жүрген жерінде жариялап, Қазақ президентін өзгелерге үлгі ететін шетелдік сарапшылар осындай пікір білдірді. Қазақстан президенті бұған дейін ешбір ел басшысының ойына келмеген игі бастама көтеріп, әлемді бейбіт өмір сүруге үндеді. Қазақ жерінде жүргізілген талай жылғы сынақтардың қандай қасіретке душар еткенін, әлі күнге халық сол сынақтың зардабын тартып келе жатқанын әлемге паш етті. Қазақстанның осы қадамынан кейін өзге мемлекеттер де суық қараудан бас тартуға көшті. Неге? Өйткені қазақ елінің басшысы өзгелер сынды мінберлерді бос сөйлеп, құрғақ уәдемен қатырмайды. Арық сөйлеп, семіз шық деген қағиданы ұстанады. Қазақстанның қарыштап дамығанын өзгелер қағаз жүзінде емес, іс жүзінде көріп, біліп отыр. Қазақстанның жеткен жетістіктеріне куә болғандықтан Нұрсұлтан Назарбаевтың антиядролық бағдарламаларын қолдап, қуаттап жатыр. Бұл шынында әлемдегі қауіпсіздік мәселесінде үлкен бетбұрыс болды. Әрине, Кеңес одағы кезінде Қазақстанның семей полигоны ядролық сынақ алаңы болған. Оның зардаптарын біз жақсы білеміз. Егер Нұрсұлтан Назарбаев сол полигонды жаппағанда ел халқы қазір қандай күйде болар еді? Яғни президент халықтың қамын ойлап, осындай тарихи маңызы бар бетбұрыс жасады. Осылайша әлемге суық қарудың қаншалықты қауіпті екенін қайта ой елегінен өткізуге серпін берді. Тиісінше президент әлемдік қауымдастықты бейбіт атомды игеру үшін халықаралық құқықтық тәжірибені жинақтау қажеттігін айтып жүр. Енді осы бастаманы қолдау қажет.